Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулы. Біз бүгінгі хабарымызда педагогтерді аттестациялаудың жаңа ережелері туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің білім беру комитетінің басқарма басшысы Айман Дүйсенбаева, сондай-ақ бізде қонақта Ақжарқын Нұрманова, қоғамдық тамақтандыру және сервис колледжі арнайы пән оқытушысы, сондай-ақ бізде қонақта Гүлмира Жанкелді, Астана қаласы өнер мектебінің директоры. Бізде студиямызда Алмагүл Нұрқабылова, Астана қаласы нөмірі 98-ші Мирас балабақшасының меңгерушісі. Қадірменді спикерлер, біздің хабарымызға қош келдіңіздер. Енді жаңа өзіміз айтқандай педагогтерді аттестациялаудың жаңа ережелері туралы ең алдымен Айман ханым өзіңізге сөз берсек, негізгі ерекшелігі қандай, мақсат қандай? Соған бір тоқталып өтсеңіз. Жалпы сөзімді мынадан бастап ұбам келіп отыр. Шебер ұстаз, сондай оқушы, яғни шебер ұстаз, табысты оқушы. Яғни осы аттестаттаудың жолдары не береді? Жалпы бұл аттестаттау бізде бұрыннан келе жатыр. Біз жаңадан оны шығардық деп айта алмаймыз. Себебі бұрынғы кеңес дәуірінде разряд болған. Одан кейін бізде бірінші, екінші жоғары санаттар болды. Одан кейін міне 2018-ден бастап жаңа жүйеге көштік. Аттестаттау дегеніміз не? Бірінші, бұл педагогтың үздіксіз кәсіби даму факторы. Бұл бойынша бізде педагог мәртебесі заңы бар, яғни осындай бізге талап қояды. Келесі бір, өте бір осы жаңа біздің аттестаттау қағидасының ерекшелігін айтар едім бұл. Педагогтың іс-әрекетін білім алушылардың жетістіктер арқылы объективті бағалау жүйесі. Бұл жөнінде менің әріптестерімде жақсылап осы тақырыпты ашып айтады деп ойлаймын. Себебі бұл бізде әріптестеріміз платформада жұмыс істеп, осы платформаның болашақта қалай болатынын білетін адамдар. Келесі, өздігінен білім алу және мансаптық өсуді ынталандыру. Яғни, заң бойынша жалпы педагог мәртебесінің талабына байланысты әр уақытта педагог өзін-өзі жетілдіру үстінде болады. Және ол арғай мансаптық өсу. Біз қазір келесі слайдтарымызда көрсетеміз, жаңа модератордан бастап, шебер педагогқа дейін қалай өсті. Осы өсу траекториясын осы аттестаттаудан көруге болады. Одан кейін бір кіргізген ерекшеліктер бар бұл жерде. Ол әлеуметтік әділдікті қамтамасыз етеді. Педагог деген бізде, педагог деген кім? Ол заңда берілген. Одан кейін 145-ші білім және ғылым министрлігінің бұйрығы бар, сол жерде педагогтар кім екені тізімі анықталған. Келесі академиялық адалдық. Яғни әрбір педагог өзінің оқушысынан осы адалдықты талап ету үшін ең бірінші өзі адал болу керек деп ойлаймыз. Міне осы жаңалықтар. Енді бізде білім саласы үлкен кең ауқымды. 550 мыңдай бізде педагог бар. Оның ішінде міне 300 келесі слайдты. 340 мың бұл біздің орта білім саласында мұғалімдер жұмыс істейді. О жерде жас самасына қарасаңдар, міне әйелдердің үлес салмағы көп. Деді, бұл 80%-ді құрайды. Ер адамдар бізде 20%-ді құрайды. Жаңағы педагогтың мансаптық өсуін педагог модератор, келесі саты педагог сарапшы, педагог зерттеуші, ең бізде осы педагогтардың биекшіңі деп аталады, шебер деген санат беріледі. Оның саны бізде 3482. Егер де республикамызда 550 мың педагог бар деп айтсатын болсақ, соның 1%-ні де жетпейді қарасаңыздар. Міне осыншама ғана. Яғни бұл жерде үстемақы, жалпы мен айтар едім, егер де елбасы біздің алдымызға қойған, ең басты осы аттестацияның философиясы, аттестацияның басқа мақсаты бұл сапалы білім. Ең бірінші біздің алдымыздағы ұрпақ, соған біздің сапалы білім беруіміз керек. Одан кейінгі мынау қосымша үстемақы, ол басқа мәселелер, одан ары қарай кете береді дер едім. Бұл үстемақы деген мәселені шынымен де ең өзекті мына мұғалімдердің бір жағын енді еңбек еткеннен кейін дұрыс жалақы алғанда орынды ғой. Сондықтан да бұл араға да түсініктеме бере кетсеңіз, мына арада қосымша үстемақы 50% дейді мысалға педагог шеберге. Қазір мысалға біздің орташа жалақымыз мұғалімдердің қанша? Қазіргі орташа деңгейдегі жалақы қанша деп айтуға болады? Жалпы педагог мәртебесін қабылдамай тұрғанда осы бізге өте қиын болатын. Педагогтың жас маманның жалақысы 50 мыңды құрайды.
құрайтында. Бүгінгі таңда біз өсі келе жаңа 200 мыңның үстінде ең төмен жалақы, ең төмен жалақы. Ең төмен жаңа мектептегі жас маманның алады. Оның үстіне еңбек өтіліңе байланысты, сенің кәсіби шеберлігіңе байланысты осындай міне пайыздар қосылады. Бұрынғы кездегі де бірінші жоғары екінші санаттарға, екінші санатқа 4000 теңге қосылатын болса, бірінші санатқа 9000 теңге және жоғары санатқа 17000 теңге қосылатын. Ол базалық лауазымдық жалақыдан болатын. Осы педагог мәртебесі қабылданғаннан бері бұл жерде қараңыздар 30% лауазымдық жалақы. Егер де орташа лауазымдық жалақы 160 мың болса, соның 30% автоматты түрде ай сайын педагогқа қосылып отырады. Келесі бізде сарапшы. Яғни ең төменгі 2 жыл сенің еңбек өтілің болса, аудан мектептік көлемде, не болмаса бір аудандық көлемде қандай да бір жетістік болса, педагог модератор боласыз. Одан кейінгі келесі саты педагог сарапшы. Бұның өзі, яғни, білім саласындағы мәселелерді сараптай білу. Білім саласындағы аудандық деңгейге, тағы басқа облыстық деңгейге де қатысып, жалпы өзінің қандай педагог екенінді көрсету білу. Педагог зерттеуші, бұның өзі айтқандай, аудандық көлемді сенің іс тәжірибең, облыстық көлемді іс тәжірибең таратылған бір облыс көлемінде білікті маман болуың керек. Ал педагог шебер деген ең биік шың дедік қой, 160 мыңның жаңағы, былай айта, ақша жүнінде айтатын болсақ, 80% айса, ой, 80 мыңы ай сайын қосылып отырады. Яғни бұл ең жоғарғы дәреже. Педагог шебер деген арғай бізде саты жоқ. Яғни біздегі педагог шебер деген ең сол кәсіби шеберліктің шыңы деп есептейміз. Жақсы. Енді келесі қонақтарымызға да сұрақтарымызды қойсақ, Ақжарқын Нұрманова ханым арнайы пән оқытушысы. Енді осы аттестация тек мектептерде қана емес, колледждерде де өтетіні белгілі ғой. Сонда ол да осындай талаппенен өте ме? Иә, әрине, бұл талаптардың барлығы білім беру орындарына бірдей. Бұл жерде енді ең басты айтып кететін жаңадан осы талаптарды орындау кезінде жаңадан платформаның қосылып жатқаны, бұл жерде болашақта адами факторлардан кететін қателіктерді жою мақсатында жасалынады. Мен өзім педагог ретінде екі рет аттестациядан өттім. Сол кездегі ең басында сол қағаз жинау болсын, құжаттар жинау кезінде мәселелер туындайтын. Ол мәселелер оны мысалға белгілі бір көшірмеден өткізіп, ЦОН деп айтамыз ғой, сол арқылы міндетті түрде біз құжаттар тапсыратымыз. Одан кейін біз аттестациялау комиссиясына өткізетіміз. А бұл жерде қазіргі уақытта аттестацияны жеңілдетудің бір үлкен артықшылықтарының бірі осы портфолиодан шыққаны. Портфолио болмайды ғой енді, керек жоқ. Электронды портфолио секілді болады, платформаның шыққаны. Бұл платформада барлық біздің жеке жұмыстарымыз болсын, жетістіктеріміз болсын, біліктілікті өткен курстарымыз болсын, барлығы интеграция арқылы сол жерде ақпарат ретінде шығып тұрады. Колледждердің бір қуанатын сәті бізде дуалды оқыту жүйесі, яғни біз 60% практиканы, теория мен практиканы өтетін болғандықтан біз сырттан, яғни кәсіпорындардан оқытушыларды аламыз. Жұмысқа оқытушыларды алады. Ол оқытушылардың көбісі бұрын келе алмайтын. Осындай міндетті түрде аттестациядан өту керек, қағаз жинау керек деген кезде. Ал егер осы тәжірибелі мамандар, тәжірибелі мамандар кәсіпорындағы жұмыс жасайтын, былайша айтқанда кәсіби мамандар, бірақ жаңағыдай біз сияқты, педагог сияқты қағаз жинауға бейім емес мамандар. Енді бұл жерде платформа үлкен мүмкіндік, ол кісілерге белгілі бір уақытта өтуіне платформа көмек беріп отырады. Интеграция арқылы, платформа арқылы бізде колледжде біраз жұмыстар жеңілдетіледі. Жақсы. Енді өнер мектебінің директоры Гүлмира Жангелді ханымда қатысып тұр екен біздің хабарымызға. Енді бұндай мектептерге де осы аттестаттау барысында осы мектептердің мұғалімдеріне қандай талаптар қойылады? Қосымша білім беру саласы өте ауқымды, кейін осы білім саласына, қосымша білім беру саласына музыка мектептері, өнер мектептері, оқушылар сарайы, барлық шығармашылық орталықтар, техникалық, спорттық орталық болсын, туристік орталық, бәрі жатады. Сондықтан бізге де бұл аттестация тікелей қатысы бар әрине, себебі біз барлығымыз педагогпыз, және де біз аттестациядан бұрыннан да өтіп келе жатырмыз, және де осы қазіргі платформа бізге үлкен мүмкін
мүмкіндік беріп жатқанында жаңағы ерекшелігімізді ескеріп, себебі бізде жеке сабақтар бар, топтық сабақтар бар, музыкалық мектептерде басым жеке сабақтар болса, басқа мысалы мектептер, өнер, спорт болсын жаңағы оқушылар сарайларында көбінесе топтық сабақтар. Сондықтан осындай спецификаны ескеріп жаңағы жатыр қазіргі платформа. Сонымен қатар бізде өте көп жаңағы іс-шаралар, олимпиада, конкурс, фестиваль, мына жерде тек қана шығармашылық емес, спорттықтар да бар, иә? Сол себепті мына тек қана 514-ші бұйрыққа кіретін конкурс, фестиваль, спорттық жаңағы олимпиадалар есептелмей, сонымен қатар мәдениет министрлігі өткізетін және спорт министрлігі өткізетін және облыс деңгейінде өткізілетін шаралар, егер де ол оқу ағарту министрлігімен келісіліп және сол облыс деңгейінде білім басқармасымен бекітілсе бұйрықпен, онда оларды да ол жетістіктерді ескеріледі. Біз үшін өте маңызды. Сондықтан бізге де осындай жақсы мүмкіндік беріп жатыр, біз соған қуанамыз. Жақсы. Енді Мирас балабақшасының меңгерушісі Алмагүл Нұрғабылова ханым, өзіңізге де сұрағымызды қойсақ, ал балабақшаларға, ондағы меңгерушілерге, ондағы қарапайым қызметкерлерге, педагогтер ғой, енді онда да бала бақшада тәрбиелеушілер, оларға қойылатын талаптардың қандай ерекшеліктері бар енді жаңа ережелердің ішінде? Мектепке дейінгі ұйымдардың педагогтеріне аттестаттау ережесі де дәл осы мен айтқан әріптестердің жаңағыдай критерийіне сәйкес жүргізіледі. Біздегі биылғы жылғы бір ерекшелік, біз қазір электронды платформамен жұмыс атқарып отырмыз ғой. Бұл жердегі әрбір педагогта өзінде ЭЦП кілт болады, бірақ мектеп балабақша әкімшілігі оны жүктейді. Дегенмен де бұл жердегі тағы да бір айта кететін нәрсе, мына платформада ашық түрде барлық жетістіктерді айтып жатырсыз ғой, сонда портфолио жиналмай ма деп? Жоқ, жиналады. Бұрынғыдай қағаз түрінде емес, өзінің жетістіктерін барын электронды түрде платформаға жүктейді, өзінің көз алдында тұр. Тағы да айта кететін ерекшелігі бұл жердегі, және баса назар аударатын нәрсе, қазіргі таңда мемлекеттің тарапынан көтеріліп жатқан нәрсе, балалардың білім сапасы. Білім сапасын біз немен өлшейміз? Білім сапасын әрбір тәрбиешінің, әрбір педагогтың, деп айтайын, тек қана тәрбиеші емес, біз балабақшада жұмыс атқаратын логопед бар, дефектолог бар, жаңа дене шынықтыру нұсқаушылары бар, музыка жетекшілері бар. Осылардың барлығының ұйымдастырылған іс-әрекет деп айтады, енді жалпы айтқанда сабақ деп. Сол сабағының сапа көрсеткішінде сол жерден баса назар аударылады. Және оған қоса электронды платформада сапа көрсеткішінде не көрсетіледі жетістігінде? Оның қандай инновациялық технологияны қолданады? Ол сабағына қанша бала қатысты, осы деңгейдің барлығы ескерілген және ашық түрде платформа көрсетіліп тұрады. Оған қоса балалардың білім-білік дағдыларының деңгейі. Бізде енді мониторингпен өлшенеді мектепке дейінгі ұйымдарда, оны да ескереді. Мінекей сонда көрдіңіз ба, бұл жердегі мұғалімнің өзінің іс-әрекетіндегі нәтиже баланың білім деңгейі арқылы екеуі ұштастыра отырып, сапалы білімге осылай келеміз деп ойлаймын. Жақсы. Енді Айман ханым, келесі сұрақты өзіңізге қойсам, жалпы енді осы аттестация алдағы уақытта қанша уақыттың ішінде өткізіліп отырады? Бір арасында мысалға 2 жылда бір ме, 3 жылда бір ме, және барлық мекемелерде қалай ұйымдастырылады осы мәселе? Жалпы заңға сәйкес біздің педагог мәртебесі заңында педагогтардың құқықтары, міндеттері, жауапкершілігі бекітілген. Сол жерде жазылған 15-ші бапта педагог 5 жылда бір рет аттестаттаудан өтеді дедік. 5 жылда бір рет міндетті болып есептеледі. Жаңа өзіңізбен біз қарастырдық, ол аттестация не береді деген, жалпы қайтадан айтып келуге болады. Шебер ұстаз, табысты оқушы. Көрдіңіз бе? Яғни сол ұстаздың шеберлігінен біздің қаншалықты сапалы оқушымыз білім алатындығы белгілі болады. Жақсы ұстаз болса, өте жақсы бізде оқушылар шығады. Әлемдік деңгейде олимпиадаға қатысады, әлемдік деңгейде өзінің білімін әлемдік дәрежеде, әлемдік деңгейде жүріп атқан неше түрлі мынау зерттеулер бар ғой. Сол жерден біз Қазақстан ойып тұрып орын алатындай болу керек. Міне осыған барлығымыз жұмыс істеу керек. Енді қазіргі таңда айтатын болсақ, бізде толығымен жаңа айттық қой, пәлен мың адам бар деп, біз облыстық білім басқармаларымен жұмыс істедік. Сол жерде бізде биыл 150 мыңдай адам барлық деңгейде, мектепке дейінгі, орта білім, техникалық,
қосымша білім беру, техникалық кәсіптік қосымша білім беру, арнайы білім беру, және бізде балалар үйі бар, осы жерде биыл аттестаттаудан өтетін адамдардың саны 150 мыңдай болып отыр. Оның ішінде біз сәуір айынан бастағанда екі бөлікке бөліп отырмыз. Бұлар кезекті аттестаттаудан өтетін, және бізде бұрынғы 2018 жылғы жаңа санатқа кіргенде бірінші, екінші жоғары санат деген ұғымдар қалған. Міне осы жерде отырған 44 мыңнан астам адам бізде толығымен жаңа аттестаттау форматына көшу керек. Сондықтан біз мұндай адамдардың санын жинадық облыстық білім басқармаларынан 40 желтоқсан айларында сол педагогтар өтеді, ал біздің кезекті аттестаттау сәуір айынан тамыз айына дейін өтеді. Жақсы, енді жаңа айттыңыз ғой, категорияларды атап өттік қой, жаңа 4 категория бар дедіңіз. Соны мысалға енді кейбір мұғалімдер сол өзінің бұрынғы категориясында да жұмыс істей бергісі келеді ғой. Кейбір мұғалімдер әрі қарай өскісі келеді. Міне осы арада қандай оларға мүмкіндік беріледі? Ол міндетті түрде барып осы нені тапсырып категориясын өсіру керек па, жоқ өзі мүмкіндігіне қарап мүмкін биыл мен дайындалайын, келесі жылға қатысайын деген сияқты бір шешім жасауға бола ма? Мерзімінен өтіп кетпеген жағдайда ол аттестаттау енді міндетті дедік қой, 5 жылда бір рет міндетті өту керек. Одан өту керек? Иә, сондықтан енді ұстаз өзімен өзін дамыту үшін жұмыс істейді дедік. Жаңа толып атқан сабақтары бар, жаңа платформа жөнінде бізде жақсы айтып өтті ғой. Ол платформа ең бірінші автоматтандырылған жүйе. Екінші мәселе бізде мынау көбіне өтініштер, шағымдар көп түседі ғой. Өткізбей тастады, не болмаса ақша сұрады деген мәселелердің барлығын адами факторда. Осы арада шешіледі ғой енді бұның барлығы. Осы жерде шешіледі. Ешкім араласпайды. Педагог өзінің жетістігін өзі көріп отырады. Бағалайтын адамдар болады, сараптамалық кеңес, не болмаса одан кейін аттестаттау комиссиясы дейміз. Бірақ та педагог өзінің жетістігін сол платформа арқылы көріп отырады. Мысалы күнделік жүйесінен оның оқушыларының бағасы, білім сапасы, дарын жүйесінен қандай олимпиадаға қатысқаны. Мысалы ол ұлттық академия бар бізде, ол жерден келеді бұдаған республикалық оқу әдістемелік жаңа шебер дегеніміз бар ғой, сол жерде авторлық бағдарламасы қалай таратылғаны. Келесі жүйе бар бізде не біліктілік арттыру курстары, содан өткен болса тағы да ол автоматты түрде жиналып отырады. Сосын ұлттық білім беру директор қоры бар, сол жерден мұғалім туралы дерек толығымен шығып отырады. Еңбек өтілі қанша, қандай бұрынғы категориясы бар, қай мектептің мұғалімі, қай жылы, осының барлығы автоматты жүйе арқылы келеді. Ол толтырып отырмайды, оның ішіне кіріп ап, мен солай жылы туғам, мынандай периодты сол жылы бітіргем деген. Ондай барлық жүйелер автоматты түрде бізде тартылады. Жақсы, енді осы платформаға байланысты, сонда бұл платформаға кез келген ұстаз өзінің жаңа нәтижелерін немесе жаңа емтиханда аттестацияны тапсырып жатқан кезде өзі бір арнайы мекемесінде отырып тапсыра ма, жоқ әлде бұл арнайы бір орындар бола ма осы мұғалімдерді аттестация тапсыратын? Жалпы бұрын бізде жеке әріптестік шарты бойынша өткізілетінді, қазіргі таңда басқа жүйені біз қарастырып жатырмыз. Себебі бізде үздіксіз, яғни бір күнді апарып, екі күнді апарып, үш күнді апарып, бүкіл ұстаздарды бір жерге осы күндері қана өтесін демей бөліп тастап, мысалы сәуір айында айтайық, бір ауданның бір күнді бір ауданның мамандары нелері педагогтар өтті, келесі мамыр айында тағы басқа солай-солай үздіксіз. Облыс орталығында бола ма? Облыс орталықтарында жоғары оқу орындары бар, біздің колледждер бар, ірі қалаларда сондай арнайы орталықтар платформамен болады сондай, иә. Платформа болғанда қазір тестілеу барысы бойынша тестілеуді ғана, ал платформа ол толығымен толық жиналып тұратын электронды портфолиосы мұғалімнің. Жаңа айттық қой, жан жақтан, жаңа әріптестерімді айтып өтті, жан жақтан бүкіл деректер тартылады да кейбір толықтыратын заттар ғана мұғалім сонда толықтырады, толығымен автоматтандырылған жүйе болады. Жақсы, қосып жүрулеріңізге болады, иә, қосып жүрсек, толықтырып жүрсек рұқсат болса. Мына жерде енді өзіңіз жаңа сұрап отырсыз ғой, өзінің жұмыс орнында отырып жаңағы көре ала ма деген. Әр педагог осы платформаға кіре алады өзінің ЦП кілті арқылы, және де өзінің жетістіктерін жаңағы жинақтаған дүниелерін көре алады, бірақ енгізе алмайды. Себебі ол жерде тек қана мектеп әкімшілігі енгізеді. Директормен, иә, директормен, директордың орынбасары осы аттестацияға жауапты адам өздерінің жаңағы ЦП кілттерімен, себебі
бұл үлкен жауапкершілік. Бұл енді дұрыс, мысалға, қазір бір мәселелерде шықты ғой, мысалға, әртүрлі атақтарды сатып алу деген сияқты бір осы мұғалімдер ортасында, әсіресе мына жалақы өсеттегеннен кейін түрлі сондай бір мәселелер. Соны тексеріп Сабаққа. Вот жаңа біз айтқанымыз білім сапасы, білім сапасы. Вот сондықтан бізді қуантатын жаңағы бәрімізді қуантқан жағдай, білім сапасына жаңағы сабақ сапасына беріледі назар. Көп бал осы сабақ сапасына беріледі. Жақсы, сіздер де өз пікірлеріңізді айтуларыңызға болады. Жалпы педагогтардың бұл жерде жаңа айтып жатыс қой, не жылына неше рет. Негізі бұл платформа 24 сағат бойы ашық болып тұрады да, өткені өзім педагог ретінде мен мысалға жұмыстан кейінде кіріп тексеріп отырдым. Қандай алғыс хаттар кірілді ма, менің курсым, қарадым, қосуға болады ма. Платформаның бір үлкен артықшылығы ол педагогке сигнал береді. Яғни сіздің балыңыз төмен болған жағдайда сіз көріп отырасыз. Маған қай жерде сізде 0 бал бар, минус бар. Сіз көресіз де соған қарай жылжисыз. Яғни маған сарапшы керек па, немесе зерттеуші керек па, мен мына жерім 0 болып тұр екен. Мүмкіндігімді саралайын. Бұл үлкен, былайша айтқанда, бұрын қағазбен жинаған кезде біз шамамен көреміз да, сосын отырамыз, ана жақта оны жұмбақ сияқты болып көреді. Және бал білмейміз ғой. Есептелеме деп. Соны ойланып отырасыз да, педагог ретінде есептеріне ма, есептеріне ма, ана жақта бірден шығады. Сосын бір платформаның бір үлкен плюсы бұл жаңағы әкімшіліктің өзі салған кезде, ол кезде бұйрықтың бәрін тіркейді. Яғни артық, мысалға, ойнан салып жаза салмайды. Бұл жерде ресми құжаттардың бәрі тіркеледі. Сіз, мысалға, біреуге де қалай ол өтіп кетті деп айталмайсы, өткені бұйрықтың бәрі тіркеледі. Нәтижесімен тіркеледі. Яғни жаңағы сырттан бөтен алынған қағаздар кіріп кете алмайды. Ізімдер, жетістіктер кіріп кете алмайды. Одан кейін болашақта енді алдында сөйлестік қой, сол туралы 514-ші бұйрықтағы бүкіл олимпиада болсын, бүкіл жаңағы қажетті, мысалға, конкурстардың барлығы енгізеді. Яғни біз әкімшілік жағынан ешкім қолмен теріп отырмайды. Ішінен таңдайды, ішінде бұйрықтар келіп тұрады, одан кейін тек фамилияны жазып, солай біз педагог ретінде өзімізді платформадан толық енгізілген туралы ақпаратты көріп, сосын сигнал көріп отырамыз. Экспертке лайықтым ба, зерттеушіге лайықтым. Жақсы, Алмагүл ханым, сізде ойыңызды тыңдайық. Деп айтады да, қазіргі негізі ұстаздар қауымына жалпы қойылып жатқан қағидат үздіксіз кәсіби тұрғыда өсу. Іздену, үнемі ізденісте жүру. Енді бұл платформаның нағызғы ең бірінші ерекшелігін өзім практика есебінде атап өтейін. Бұл дегенің науқандық емес. Міне, менің қазір категориям біліктілігім уақыты мына жерде бітеді. Енді мен кірісейінші деп кіріспейді. Үнемі үздіксіз ана жерде өзінің жетістіктер деңгейін көріп отырады. Портфолио деген өте қатты қажетті дүние. Және тағы да бір айта кететін нәрсе, бұрын соңға бар қағаз жүзінде, папка түрінде қағаздармен толтырып жинап барып, және ол жерде көп мынадай не болады, арыз шағым болады, түсінбей қалып жатады. Ал енді қазіргі таңдағы бізге мынау білім беру ордасының әкімшілігіне жауапкершілікті жүктеп, біздің қолымызда ғой ЭЦП-кілт. Біз әрбір педагогты жеке қабылдау отырып оның құжатын жүктейміз. Мінекей бұл жерде де жаңағыдай әрбір педагогтың түсінбей қалған сұрақтары, неге мына сайыс жаңа жетістігі неге жарамайды дегенге біз
сол орында нақтылап жауап беруге үлкен мүмкіндік деп білемін. Жақсы. Енді Айман ханым, сізге қоятын сұрағым, жалпы енді осы тәжірибелі ұстаздар бар ғой. 30 жылдық тәжірибесі бар ұстаздар. Осы мәселеде жиі көтерілген болатын, енді ол үлкен жастағы адамдарда болуы мүмкін. Тәжірибелері жетет, бірақ жастарды үйрететіндей мүмкіндіктері бар. Біліктіліктері де мықты. Сол адамдарға бір жеңілдік қарастыру, немесе оларды қайта-қайта тапсыта бермеу мәселесі бір көтерілген еді, сол қалай шешілді? Жалпы тағы да педагогтың үздіксіз кәсіби даму факторы. Үздіксіз адам даму үшін, яғни ол ізденіс, ол ылғи оқу үстінде, ол үйрену үстінде. Қазір цифрландыру заманы, сондықтан бізде педагогтардың барлығы аттестаттаудан өтеді. Аттестаттаудан ешкімде босатылмайды. 5 жылда бір рет міндетті түрде өту керек, иә. Тек қана бұл біздің жаңа қағидада, бұрында қолданыста да бар. 4 жыл зейнет жасына қалатын болсақ, зейнет жасына дейін 4 жыл қалса, ол адамдар бізде босатылатын. Егер де ары қарай жұмысын жалғастырып, зейнет кезінде жұмыс істейтін болса, ол кезде тағы да аттестаттаудан өтеді. Енді екінші мәселе, сіз 30 жылдық бойынша сұрақ қойып тұрсыз. Жалпы бұлар бұл кісілерді аттестаттаудан босатылмайды. Бізде екі ұғым бар. Алу және растау. Мысалы, менің санатым сарапшы. Мен оны растау қайтадан осы сарапшыға беру мүмкін, не болмаса зерттеушіге келесі сатыға өту мүмкін. Сол жерде, егер де мен растайтын болсам, 30 жыл еңбек өтілімен, бір қолданыстағы біздің қағидамызда да бар, онда педагогтар осы неден тестілеуден ғана босатылады. Растайтын болған жақтайды. Егер де ол санатты алатын болатын болса, онда ол кісілер тест тапсырады. Міне осы екі ұғымды айырып айтқым келеді. Тағы да енді ұстаздар қауымын көптен бері алаңдатқан қандай-қандай мәселелер тағы осы жаңа ережелерде қамтылып отыр? Енді көп мазалайтын сұрақтардың бірі, бұрынғы кезде педагог тест барысында егерде өзін өтініш білдірген санатына тест тапсыра алмаса, ол педагог санатына түсіп қалатын тұғын. Қазіргі таңда тек қана бір сатыға төмендейді. Бір сатыға төмендейді, ол үлкен педагогтерге беріліп жатқан мүмкіндік. Және де, жаңа Айманқызы айтқандай, егерде ол өз санатына растап беріп жатса, өз санатына беріп жатса, бірақ тесттен өтпей қалған кезде ол бір саты төмендейді. Ал егерде ол педагог сарапшыдан зерттеушіге, яғни бір сатық жоғарғы беріп, сол зерттеушінің тестіне жетпей жатса, онда тест нәтижесі қай санатқа сәйкес, сол санат беріледі. Жақсы, енді әлеуметтік педагогтер де бар ғой, олар бұлай аттестаттан қалай өтетін болады? Оларға қандай талаптар? Жалпы сіз бұл жерде сабақ береді ме, бермейді ме деген мәселелер туады ғой, иә? Бізде толығымен жұмыс тобы былтыр осы сәуір айында құрылған болатын, 120-шы бұйрықпен. Оның жанында бүкіл әртүрлі деңгейдегі біздің білім беру деңгейлерінің барлық педагогтары қатысты. Сол аттестаттаудың сабақтың талдауы, яғни сабақтың өлшем шарттары бойынша бізде әрбір деңгейге арналған өлшем шарттар бар. Сондықтан әлеуметтік педагог өзінің нұсқаулығына байланысты, өзінің лауазымдық нұсқаулығына байланысты, мысалы, консультативтік кеңес беру, жаңағы ата-анамен жұмыс, міне осындай деңгейін көрсетеді. Олардың қазіргі уайымдалып отырғаны, мен сабақ бермеймін, мен аттестаттаудан қалай өтем деген мәселе, бірақ та бұның барлығы қарастырылған. Толығымен жұмыс тобы осы бір жылдың көлемінде жұмыс істеді ғой, қарасаңыздар. Сол осы барлық жан-жақты қарады деп ойлаймын. Тағы бір сұрақты айта кетуге болады, бәрінде толғандырылып жүрген. Бізге де көбіне хабарласатын, мазалайтын мәселелер бұл тестілеу кезінде, жаңағы бізде оқушымыз шпаргалкамен ұстаса, тесттің нәтижесі сойылады. Осы сұрақта көп бізде мұғалімдер, иә. Осы кісілер бұрын мұғалімдердің ортасында да болады екен ондай. Енді 5 жылға дейін олардың тестілеу нәтижесі жойылып, 5 жылға дейін тестке кіре алмайтын. Бұрын сондай болатын. Сондай болатын. Қазір оны 1 жылға төмендеттік. Бір жылға. Енді бұл жерде академиялық адалдық деген бар. Егер де біз педагог ретінде мұғалімнен, оқушыдан академиялық адалдықты талап етсек, яғни бізде
уақыт келе, бұндай педагогтар болмайды деп ойлаймыз. Шпаргалкамен ұсталатын, телефонын кіргізетін, өйткені сен өнеге үлгі бересің ғой оқушыға. Яғни мен сондай педагог болсам, менің де оқушым сондай болар еді. Міне осы мәселелер. Енді ол жеңілдіп деп қарауға болмайтын шығар, бірақ та бір жағынан қарағанда мұғалімге берілген мүмкіндік сияқты. Ол да мысалы, кейбіреулер қателесіп жаңағы жазған қағаздарын салып алып кетіп барады, бәрі ол әлгі неге кіреді осы қағидада талаптарды бұзғанға кіреді да, мүмкін сондай да жағдайлар болған шығар. Сондықтан міне осы мәселені баса айтып отырып. Онымен қатар тағы бір ерекшелік бізде бұрынғы қағидада, мысалы декреттен шыққаннан кейін бір ақ жыл мүмкіндік берілетін мұғалімге, ол екі жылға дейін ұзартылды. Кімге ұзартылды? Декреттен шыққан педагогтарға ұзартылды. Денсаулығы мысалы уақытша болады ғой, ауырған жағдайда сонда екі жылға шегерілуі мүмкін толығымен. Және бізде қандас мәртебесі бар, қандастар Қазақстанға келген кезде екі жыл оларға мүмкіндік беріледі, өзінің деңгейін көрсетіп, нәтижесін көрсетіп, тағы басқа міне осы мәселелер бізге бір жыл қосылып берілуі педагог үшін үлкен мүмкіндік деп ойлаймын мен. Ал енді мысалға бірден жоғарғы оқу орнын бітіріп, осы ұстаз болып жұмысқа кіріскен мамандар ғой, жас мамандар, соларға қандай мүмкіндіктер беріледі? Және ол енді мысалға 5 жылда бір өтетін болса, ол сол 5 жыл күтіп жүру керек пе? Әлде егер де мүмкіндігі болса, ол бірден қатысуға мүмкіндігі бар ма? 5 жылда деген енді ол жұмыс істеп жүрген педагогтар үшін ғой. Бізде педагог мәртебесінде екі ұғым бар. Яғни ол кезекті аттестаттау 5 жылда бір келетін, сонымен қатар менің құқығым бар мерзімінен бұрын беруге. Ондай мүмкіндік бар. Жетістігін мұқты болса, енді болашақта мына платформада ол, қараңыз, егер де сіз мұқты олимпиадниктарыңыз бар, сабақты мұқты бересіз, ата-аналардың барлық жағынан бір жақсы оң нәтижелер болса, ол жаңағы платформа сізге не береді, хабар береді. Сіз, мысалы, мынандай екі жыл өттіңіз бе, ой, екі жылдан кейін мынау бір модераторға берілесіз, мүмкіндігіңіз бар деген сияқты. Бұл да ынталандырудың бір түрі деп ойлаймын. Жақсы, онда енді сол платформаны, сондағы жетістіктердің бәрін саралап, қай мұғалімнің жетістіктері өсіп жатыр, сол мұғалімге мүмкіндік беріледі ғой. Автоматты түрде. Мерзімінен бұрын, 5 жылдан да бұрын тапсыруға болады. Жақсы, рахмет. Онда қадірменді спикерлер, бүгінгі хабарымызға қатысып, осы өзекті тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Енді алда өтетін осы аттестация өте сәтті, ұстаздарымыздың сапасы арта берсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Осымен қадірменді ағайын, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлұлы әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.